Аммаги салом, бүгін сізге үш ароидыда шырамларыны қандай юқ қылыш, яра ізларымы, ажынлардан халос бұлыш, үгридан қолген ізларыны үш ароидыда қандай юқ отыш мүмкін, шуқақта айтама ва көрсетамын. Бұлардан құтылыш үшін біз меззароллерден пайдаланамыз. Меззароллерінің 1 мм игналары бар. Шу игналары ярдамыда терінің жансыз хүжайраларыны давалаш мүмкін. Меззароллерні шлатыштан алдын, коробкасыге озгина спирт салып, яхшылап хартамауныны спиртлап оламыз. Колымыз ярдамыда айлантырып, хамма жойыны спиртлаймыз. Шлатышта манышнақа айлантырып, шлатылады. Кейін юзымызда, яки колымызда, қайырымызда шырам, яра излары болген жойларны манышу тарызда юргізіп, пайдаланамыз. Алдын бір таманге, кейін екінші таманге, манышында юргізіп чықамыз. Меззароллер пайдаланышта біраз теріні оғыртышы мүмкін. Бұны қорқа деген жойы йоқ. Озгина чыдашка тоғыр келады. Біраз қызарыш болышы мүмкін, біраз қон пайда болышы мүмкін жойыда. Бұ норма. Бұны ішлеткенден кейін манышынақа бипантол мазыны сұртамыз. Чандық жойыдагі шырамлар, чандық жойыдагі қаттық болген теріні юмшатады. Олген хүжайраларыны жонландырады. Өзімді хам көрсетаман манашу тарызда. Меззароллерден соң адвантан кремыны ішлатамыз. Яра ізіні йоқатышы үчін. Фақат бипантол адвантан ішлатаман. Меззароллерден соң харқыл озықландыручы крем, маскалар ішлатышы мүмкінмаз. Сауқке, қиошке чықшқам тақықыланады. Мана бүгін сізге шырамны, угри ізларыны, чандықларыны, үйшару айтыда қандай йоқатышыны көрсаттым. Бүгінге қысқа видео манашылар, кейінгі видеода ва комментарияда көрішкінші қайыр.